Good afternoon, pupils. How are you? Today is news same my room. First of all, we will introduce the phonetical drill. Listen to me attentively. Сәлеметсіздер ме оқушылар? Қалдарыңыз қалай? Бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы менің бөлмем. Ең алдымен біз фонетикалық ахуалмен танысып аламыз. Мені мұқият тыңдаңыздар. This is my room. Come in, come in. That is my bed. And this is my chairs. Look at my books. They are everywhere. This is my room. Come in, come in. Repeat after me. Менен кейін қайталаймыз. This is my room. Come in, come in. That is my bed. And this is my chairs. Look at my books. They are everywhere. This is my room. Come in, come in. Ал енді дәптерлерімізді ашамыз. Және де бүгінгі жаңа сөздерді жазамыз. Open a copy books and write new words. Ең алдымен жаңа сөздерімізмен танысып алайық. Listen to me attentively. Мені мұқият тыңдаңыздар. A curtain. A carpet. A wardrobe. A bookshelf. A clock. A picture, a table, a mirror, a bed. Енді осы жаңа сөздердің барлығын дәптерлерімізге жазып аламыз. Келесі сабақта бұл сөздерден жатқа сұралады. Жалпы тақырымыз негізіне түсінікті болса, бөлмелеріңіз туралы answer the questions, сұрақтарға жауап береміз. Үш сұрақ берілген, осы үш сұраққа жауап береміз. What is in your room? Сіздің бөлмеңізде не бар? Жауап береміз, дәптерге жазамыз. Екінші сұрақ. What do you want to update in your room? Сіз өзіңіздің бөлмеңізде нені өзгерткіңіз келеді? Немесе нені жаңартқыңыз келеді? Үшінші сұрақ. Do you have flowers in your room? Сіздің бөлмеңізде гүлдер бар ма? Бар болса, дәптерлерімізге барын жазамыз. Осы үш сұраққа дәптер арқылы жауап береміз. Келесі сабақта сіздер өздеріңіздің бөлмелеріңіз жайлы жазып келесіздер. Және де осы бүгінгі танысқан жаңа сөздерді жатқа айтып бересіздер.